Сегодня мы, ой, біз бүгін сегодня мы деп ғой. Бүгін біз жатақхана деген сериал түсіретін боламыз. Яғни бұл сериал жатақхана туралы болады. Яғни мына бөлме басқа біреудікі, мына бөлме, мына жер басқа біреудікі, мына бөлме басқа біреудікі, сондай ғой. Ал сериалымызды бастаймыз. Қызметші. О, жүр, жүр, жүр. Тамақ жасайтын қызметші. Бар сен ар. Жақсы, мен барайын. Ау, бізге тамақ жасап берші. Керемет, бір макарон ба? Қазір. Жасап қойдым қазір. Болды. Қазір тамақтарымыз болсын. Міне. Сіздің макароныңыз. Мына сіздің макароныңыз. Мен тамақ жасаймын және массаж жасаймын. Жақсы, кейін маған жасап беріңізші. Жақсы. Болды. Осы макарондар күшті да? Дәмі күшті ғой. Соны айтшы. Дәмі деген тіл үйреді ғой. Я шынға соны. Сен бөлмең күшті, я. Я мен қымбатқа бір күшті бөлме, бір жақсы бөлме, бір енді орташалау бөлме бар деген. Мен ақшам көп болғандықтан осы бөлмені алдым. Дәмін көрейінші. Көр, қайсысын дейсің? Екеу алсам бола ма? Ал. Қандай дәмді? Қай қазан? Ай, чиш. Күшті ғой. Саған рахат қой. И пончик ше. Ол менше өте дәмді ол. Енді кеш батқанша жүреміз біз. Ана қашан тұрады екен? Білмеймін. Екеуміз күшті подруга болып кеттік қой. Соны айтшы. Жүр кеттік. Сәтті отырайықшы. Иә. Мән бермеңіздер. Ау, иә, қазір. Кеш болып кетті. Жүр, жүр. Мына жапалақ сияқты ғой. Как будто. Соны айтшы. Таң күнімен ұйықтайды. Соны айтам. Сендер осы жерде тұра беріңдер, біз ұйықтамаймыз ба? Менің қасыма ұйықтарсың, сен менің қасыма. Менің телефонымда қой. Сен менің қасыма ұйықтай жүр. Менің қасымда ешкім ұйықтамайды. Сен қасыңа кім ұйықтайын деп жатыр? Ұшқарақ үлкен өзі. Не деген тәтті мынау? Ах, мен барайын, ұйқым келіп кетті. Сіздің қасыңызға ма? Иә, иә, жата бер, жата бер. Кешіріңіздер. Бір күн өтеді. Тұрайын. Ерте тұрайын. Сіз қашан тұрғансыз? Мен мана тұрдым, не? Қарайсың маған? Мана тұрдым мен. Неттір мен отырды дейсің ба мені? Маған массаж керек. Болыңдаршы. А, массаж, жүріңіз, жүріңіз, жүріңіз. Мен тамақ дайындай берейінші. Тамақ дайындап қой. Келіңіз. Сен не? А? Не мына енді менің шашым? Қазір, қазір. Қазір, қазір. Бол жөнде тез. Бол, шаруам жоқ. Білмеймін. Қандай болады шашым? Ой. Қазір көремін мен шашымды өзімнің. Вау, қандай әдемі шаш. Рахмет саған. Ағашық. Рахмет саған. Мен шашым әдемі екенін білмей қалдым ғой. Қазір. Кешіріңіздер. Мені кешіріңіздер, біреу қоңырау шалып қалып еді. Ау, барды ма? Таста соқтың. Тастаң екеуің де. Ой, кім звонит? Алло, құрбым, қалайсың? Не жаңалық? Мә, иә, мен жатақханадамын сол. Иә, қазір үйге кірейінші. Күшті ғой осы жер. Ұнайды маған осы жер. Мә, бүгін суббота да? Мына жерге отырайыншы. Бұл жерге отыруға болмайды, бұл біреудің. Туп, осы сендер де бір кетінші бар. Адам болмайсыңдар. Адам болмайсыңдар деп, адам болып кеткендер де бар. Именно сендер адам болмайсыңдар. Кетші. Қалай кеткенін білмеймін, кетші. Айтты ғой, біздің жоғары деңгейдегі адамдармыз. Біз, сіздер біздің де айтқандарымызды тыңдау керексіңдер. Көбінесе біздің айтқанымызды тыңдайсыздар.